Бүгінгі сабақта біз if-else операторларын өтеміз. Жалпы if-else операторлар дегеніміз ол шарт оператор. Қандай да бір іс-әрекеттің орындалуын немесе орындалмауын берілген шартқа байланысты анықтайтын оператор болып табылады. Ал бізде оның үш түрі бар: if, elif, else. Біз if-ті қай кезде қолданамыз? If-ті біз шарт болған кезде ғана қолданамыз. Егер де біздің шартымыз бізде true болатын болса, яғни дұрыс болатын болса, біз ол кезде if-тің ішіндегі код орындалады. Ал бізде шартымыз false болса, ол кезде бізде if пропускать етеді, яғни өтіп кетеді келесінеге. Мына жерден біз көретін жеріміз осы: егер де if орындалатын болса, біздің шартымыз санымыз мысалы 0-ден үлкен болса, ол код орындалады. Мына жерде көріп тұрғандарыңыздай. Ал егер де бізде керісінше жағдай болатын болса, ол кезде if операторы бізде пропускать етеді, яғни келесі кодты жалғастырады. Ал бізде енді келесі шарттың түрі ол elif. Elif шарты бұл бізде егер де біздің шартымыз көп болған кезде қолданылады. Мысалы светофордың түстеріне байланысты болады. Мысалы егер де қызыл жанған кезде машиналар тоқтайды, сары жанған кезде бізде машина дайындалады, жасыл жанған кезде жүреді. Яғни біз бұл жерде көптеген андай шарт қолданылғандықтан біз elif операторын қолданатын боламыз. Мысалы мына жерде көріп тұрғандарыңыздай осы шарт бойынша, осы реттілік бойынша жүреді. Келесі бізде мысал беріп өтсек, мына жерде біз екі a және b несін береміз, және де ол енгізу операторы арқылы сөйтіп екеуін салыстыра аламыз екі санды. Олардың үлкен немесе кіші екен. Егер де олар a b-дан үлкен болса, ол a-ның ең үлкен шығарып береді. Егер b-дан кішкентай болса, b кіші деп шығарып беретін болады. Ал екеуі тең болған жағдайда бізге else арқылы екі санның тең екенін білдіреді. Енді тағы да көптеген мысалдарға келетін болса, мысалы мына жерде адамның жасын аламыз, енгізу операторы арқылы өзіміздің жасымызды енгіземіз. Одан кейін мысалы біздің жасымыз, мысалы мен 19-20-дам, егер мен 18-ден жоғары болса, яғни мен кәмелетке уже толып болған, яғни соны шығаратын болады компиляторға. Егер де мен 18 жастан кішкентай болған кезде, мысалы 17 болсам, ол кезде бізде else операторы орындалады. Өз көріп тұрғандарында осындай. Және де ең басты нәрсе бұл шарт операторларды бізде салыстыру операторларын көп қолданамыз. Мысалы үлкен, кіші, үлкен немесе тең, кіші немесе тең, және де тең емес деген сияқты белгілерді қолданамыз. Енді elifға бір мысал келтіріп өтейік, сонымен аяқтасақ болады.